Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Бүгінгі біздің ашық сөз бағдарламасының құрметті қонағы, Нұр Отан партиясының Павлодар қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Айгүл Қайыртасқызы Маликова. Хош келдіңіз, Айгүл Қайыртасовна. Саламатсыздар ма, Нұргүл Аментаевна. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Ашымбаев партия өкілдерімен кездесуінде былай деген болатұғын. Біз бүгінде көбіне ішкі жұмыстарға басымдық беріп, солармен ғана шектеліп қалғандаймыз. Тіпті кейбіреулер орталық аппаратқа бір министрлік ретінде, ал облыс филиалдарына, қалалық филиалдарына әкімдіктің бір бөлімі ретінде қарайды. Бұл партияның алға қойған мақсат міндеттері мен атқарар ролін дұрыс түсінбеудің салдарынан деп айтқан болатұғын. Жалпы сіздің ойыңыз, халық партияның мақсат міндеттерін жақсы білеме, әлде шынымен де сіздерге тек әкімдіктің бір бөлімі ретінде қарайма? Рахмет сұрағыңызға. Бүгін таңда жалпы Нұр Отан партиясының өзінің бір стратегиясы бар. Яғни бұл стратегия 2014 жылғы 11 қарашасында Нұр Отан партиясы кеңесінде бекітілген болатын. Яғни бұл 2015-2025 жылдарға арналған осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы ымырасыз күрес жүргізу стратегиясы болатын. Жалпы алғанда бұл стратегияның басты мақсаты ең алдымен осы партия Павлодар қалалық филиалының партиясының жанында кез келген кеңестер жұмыс атқару және де халықпен кездесу және де жаңағы біз айттық қой, ашық мемлекет. Сол ашық мемлекет ретінде бүгінгі таңда халық қалай өзінің қызмет мемлекеттік органда қандай қызмет көрсетілуде, сол бойынша жұмыс атқарылып жатырмыз. Ал енді жаңағы стратегия алатын болсақ, басты мақсаты бұл сыбайлас жемқорлықтың кез келген көрінісі атымен төзбеушілік ахуалын қалыптастыра отырып, бүкіл қоғамды сыбайлас жемқорлыққа қарсы қозғалысты тарту. Енді осы Павлодар қалалық филиалына келетін болсақ, Павлодар қалалық филиалында осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл шеңберінде партияның Павлодар қалалық филиалы жанында қоғамдық кеңес жұмыс істейді. Бұл қоғамдық кеңеске 9 адам, 9 мүше кіреді. Бұл мүшелердің бір енді құрамдық жағын алатын болсақ, ең алдымен бұл бізде білім саласынан бар, квази мемлекеттік сектордан енген адамдар бар. Содан кейін біз айтамыз партия ветерандары деп. Содан кейін мында бізде кәсіпкерлер, қаржы салада істейтін адамдар кіріп, яғни осы жұмысты атқарылып жатыр. Енді одан басқа бізде тағы да 8 кеңес жұмыс істейді. Бұл партия бақылау комиссиясы, содан кейін білім және денсаулық саласындағы кеңес, сосын бізде әлеуметтік сұрақтарды шешудегі сол жағындағы кеңес, яғни жалпы алғанда 8 кеңес жұмыс атқарылды. Әрбір кеңестердің өзінің жоспары бар. Әр кеңес уже бір осы қаңтардан бастап өзінің отырыстарын өткізді, ұсынымдары бар және де оны мемлекеттік органға жолдап, оны бүгін таңда шешімін табып, Нұр Отан партиясының осы филиалында талқылап, оны бүгін таңда біз оң шешімін табылып жатыр. Түсінікті. Жалпы сіздерде жаңағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы кеңестерде құрылған, комиссияда құрылған деп айтып отырсыз. Енді осы қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бойынша осы жаңағы сіз айтып отырған комиссиялардың, кеңестердің рөлі бар ма? Қорытынды бар ма сол кісілердің жұмыстарынан? Қандай қорытынды көріп отырсыздар? Жақсы. Ал егерде жаңағы біз ең басты осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қоғамдық кеңестің жұмысын айтатын болсақ, жалпы алғанда осы қаңтар айынан бастап 18 сұрақ талқыланды. Ең басты сұрақтарына тоқталып кетейін болсам, бұл жер телімдерін беру жайлы,
Яғни бүгінгі таңда жер фондының дұрыс берілімі және дұрыс емес па, соны сол сұрақтарды қарастырдық. Және де осы жылу беру маусымына дайындық, бүгінгі таңда қалада дайындық өткізді. Содан кейін мүмкіндігі шектеулі адамдарға және кедергісіз ортаның бүгінгі таңда қалыптасуы, не осындай сұрақтарға тоқталған болатынбыз. Әрине, он шешімдер бар. Кеше ғана міне біздің осы жалпы Павлодар қалалық филиалында қабылдау бөлмелері жұмыс істейді. Бұл қабылдау бөлмелерді депутаттық фракция мүшелері, яғни депутат қалалық мәслихат депутаттары және де осы кеңестің төрағалары қабылдау жүргізеді. Не кеше ғана бір арыз түскен болатын, яғни екі топтағы мүгедек анасы қайтыс болып, не өгей әкесі үйінен шығару жіберіп, яғни оның жалпы үйге деген құқығы бар, бірақ та мүгедек болғаннан кейін сен далаға бар, далада тұрасың, сен осы жерде тұрмайсың деп, сонымен кеше біз жергілікті полиция басқармасымен бірге, яғни сол сұрақты шешіп, он шешім табылды. Не осындай сұрақтар көп. Әрине, сұрақтардың бірі көбі осы пәтер жайлы үй мәселесі келіп тұрады. Егер де қаңтар айынан бастасақ, не 300-ден астам сұрақтар келді осы қоғамдық бөлмеге. Бірақ та оның 50% жаңағы үй мәселесі. Енді бүгінгі таңда білеміз, заңнамаға сәйкес тек қана міндетті түрде өшетпен келетін адамдарға ғана беріледі. Соны біз түсіндіреміз. Егер де кейбір түсініспеушілік болса, онда тікелей мемлекеттік органдармен байланысып, оны тағы да талқылап, оны мәлімет ретінде беріп, адамдармен осы біздің филиалға келген адамдармен солай жұмыс жасаймыз. Жалпы сіздердің қоғамдық бөлімдеріңізге, бөлмелеріңізге келіп арызданған адамдар барлығы шешімін тауып жатыр деген сөз. Яғни партияның араласуымен барлық өзекті мәселелері халықтың жанайғайы жетпей отырған мемлекеттік органдарға шешімін табуда, солай ғой? Енді 300-дің осы келген арыздардың 70% оң шешімін тапты. Жаңа айттым ғой, кейбір сұрақтар бұл заңнамаға сәйкес болып тұр, сондықтан түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Оның қала берді, бізде осы қаңтарда сайлау өтті. Осы сайлауда бізде сайлау алды бағдарлама бар, яғни әр адамға лайықты өмір. Сол сайлау алды бағдарлама бойынша бізде 131 индикатор бойынша, яғни осы қала бойынша индикаторлар бар. Бұл ең алдымен мынау жаңа нысандардың салуы, бұл жаңа үйлердің салуы, қандай бағдарлама бойынша қандай қаражат бөлінеді. Міне осы сұрақтар да партия несінде алаңында талқылауында және де оң шешім табылды. Бүгінгі таңда осы 131 индикатордың, яғни ол 21-25 жылға арналған, 2021 жылы 101 индикатор, сол 101 индикаторы 1/3 бөлігі орындалды. Қалғаны не 90 айына дейін орындалады деп, соны біз қадағалап, міндетті түрде қадағалап отырмыз. Түсінікті. Айгүл Қайыртасқызы, айтыңызшы, сіз бұрын білім беру саласында қызмет атқардыңыз, тіпті мектеп директорына дейін көтерілдіңіз, жай қарапайым ұстаздықтан бастап мектеп директорына дейін көтерілдіңіз, солай ғой? Біліміңіз, педагогика бітіргеніңіз, ұстаздық. Енді қазір міне осы салада Нұр Отан партиясында істеп келе жатырсыз. Жастармен жұмыс жасау қалай сіздерде? Жастармен жұмыс жасауды қол үзген жоқсыз ба? Себебі сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру үшін менің ойымша жастармен жиі жұмыс жасау керек. Соларға саналарына осы мәдениетті қалыптастыруымыз керек деп ойлаймын. Осы салада жұмыс қалай атқарылып жатыр? Сіз айтқандай, мен 20 жылдан астам білім саласында жұмыс істеген болатынмын. 10 жылдай мектеп директоры болдым. Әрине, бүгінгі таңда әр тәрбие баланың кішкентай кезінен басталады деп ойлаймын. Сондықтан ең алдымен бала күннен бастап отанға деген сүйіспеншілікті,
адамдарды және дәстүрлерді құрметтеу, білім мен еңбекке ұмтылуға және көрегенділік пен адалдыққа тәрбиелеу керек. Бұл сезімдер біздің халқымыздың қанында ежелден бар. Және де әрбір мұғалім дейміз, оқытушы дейміз, оны әрине мектеп жасынан және де мектепке дейін де мекемелерде оны береді. Жастармен біз тығыз байланыстамыз. Бүгінгі таңда бізде 10 мыңнан астам, біздің партия қатарымызда 29 жасқа дейін жастар бар. Олардың бөлек партия бағдарламасы бар. Жастар отанға деген, яғни бізде Жас Отан, Павлодар қалалық Жас Отан төрағасы жұмыс істейді. Өзі жас, сондай белсенді. Бүгінгі таңда бұл көбінесе енді жастар болғаннан кейін ал мектептерде балалармен осы отан сүйіспеншілікке баулуы және де енді оқушылармен осы ең бастысы осы дәстүрлерді құрметтеуден болады ғой, соларға насихат жұмыстарын жүргізу және де бүгінгі таңда Жас Отан енді жастар біздің ұйымы оларына экологиялық сұрақтарға көп назар аударуда. Кеше ғана міне біздің жас отандықтар осы балабақша мектептердің ауласын жинауға көмектесіп, яғни бірге жаңа қоқыстарды шығарып сонда жұмыс атқарылды. Енді жоспарда осы жастар өзінің бір саябағын Усолка маңында саябақ ашу сондай көздеп жатырмыз, оны көктемге қалдырдық. Және де осы және көбінесе мынау заводтарда дейміз, біздің бастауыш партия ұйымдары бар. Жалпы алғанда бір 60 бастауыш партия ұйымы, сол бастауыш партия ұйымдарымен біз тікелей тығыз жұмыс атқарудамыз. Жастармен кездесіп, біз осындай жастарды отан сүйгіштікке және де сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыстарды атқарылатынбыз. Кеше біз бастауыш партия ұйымдарымен кездестік. Бізде Алюминий Қазақстаны, Қазақстан электролизлік зауыты, яғни жастар арасында және бастауыш ұйымның арасында осы бағытта қандай жұмыстар атқарылатыр, сол бойынша кеше кездесу өткізгенбіз. Керемет, жақсы, жастармен жұмыс, тығыз жасалған жұмыс болашақта өзінің жемісін береді деген сенімдемін. Енді Айгүл Қайыртасқызы, айтыңызшы, партия қатарында сыбайлас жемқорлық пен құқық бұзушылық пен партиядан шығып қалған фактілер бар ма? Әрине, бар. Бізде өзіміздің жарғымыз бар, партияның жарғысы. Әрине, онда көптеген енді не бойынша осы сыбайлас жемқорлықпен байланысты және те партияның осы жарғысының мысалы ішімдіктен ұсталынған немесе ондай фактілер бар, яғни ондай фактілер бар. Неше адам шықты? Әрине, неше адам шықты партиядан? Осы жылы 2 адам шықты. Биыл өткен жылы ол 5 адам болды. Сондықтан жылдан жылға осыны біз қадағалап, міндетті түрде қадағалаймыз. Егер жарғыны бұзған болса, онда әрине партиядан енді шығып сондай нәтижелер бар. Түсінікті. Жалпы сіздер сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекет бойынша қандай бірлестіктер мен қоғам бірлестіктерімен жұмыс жасайсыздар? Орталықтар бар, қазір көптеген адалдық алаңы, арнайы мониторинг топтар бар, солармен тығыз жұмыс жасайсыздар ғой? Әрине, олармен жұмыс жасаймыз. Бірге, мысалы, Ертіс адалдық алаңы және де жемқорлыққа қарсы міне агенттігі бар. Олармен бірге біздің мекемелермен насихаттау жұмыстарды өткіземіз бірлесіп, және де бірге мониторинг жұмыстарын жүргіземіз. Биылғы жылы біз жаңағы кедергісіз орта қалыптастыру бойынша бірнеше мемлекеттік органдардың зерттеген болатынбыз, және біздің мүмкіндігі шектеулі адамдар ешқандай бір енді кедергісіз жаңағы кіру үшін соны зерттеген болатынбыз. Және де көбінесе біздің ең басты мақсатымыз және
сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Түсінікті. Оны болдырмау. Айгүл Қайыртасовна, сізге бүгінгі сұхбатыңызға көп-көп рахмет. Уақытымыз кішкене тығыз болып қалды. Әрине, сыбайлас жемқорлық тақырыбына өте көп сұхбат құруға болады. Бірақ жасалып жатқан жұмыстарыңыз бар екен, қорытындысын көріп отырмыз. Бүгін біздің эфирімізге келіп, осындай сұхбат бергеніңізге сізге көп-көп рахмет. Сау болыңыз. Сізге де рахмет. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің ашық сөз бағдарламасы өз мәресіне жетті. Сау, сәлеметті болыңыздар.